Саламатсыздар ма, құрметті 6 сынып білім алушылары? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы гиперсілтемелер. Сабақтың мақсаты сілтемелерді ұйымдастыру, гиперсілтемелер мазмұнын атау, түсіндіру. Гиперсілтеме деп отырғанымыз не? Үстінен басу арқылы файлға, веб-параққа, файл бөлігінен немесе интернет желісіндегі веб-параққа өтетін түсті асты сызылған мәтін. Немесе графикалық нысан деп те аталынады. Ол тінтуірді шерту арқылы қатынастарды бір нысанмен байланысы. Гиперсілтеме 3 түрге бөлінеді: бет ішіндегі, жүйешілік және жүйе аралық. Бет ішіндегі бір бет аумағында ауысуларды ұйымдастырады. Гиперсілтемелерді қалай ұйымдастыруға болады? Оларды ұйымдастыру үшін мәтін бөлігі немесе суретті белгілеп алып, Ctrl+K пернесі немесе қою гиперсілтемелер арқылы жүзеге асады. Гиперсілтемелерді қосу батырмасы және олардың қызметі 3 негізгі батырмалардың көмегі арқылы жүзеге асады. Файл веб-страницы, место в документе, новый документ. Гиперсілтемелерді құру үшін қандай әрекеттер орындау керек? Ол үшін 5 негізгі әрекеттердің көмегі арқылы жүзеге асады. Ол үшін мәтін бөлігін немесе суретті белгілеу керекпіз, қою бөлімін таңдау керекпіз, бума және ОК батырмасын басу керекпіз. Енді сіздерге мен видеоролик ұсынамын. Всем привет! Сегодня поговорим о том, как сделать в текстовом редакторе Word ссылки. Вопрос довольно-таки простой, но не всегда понятен. Я долгое время тоже не понимала, каким образом ссылки делаются. Для кого это нужно? Но это в основном нужно тем людям, конечно, которые больше занимаются какими-то работами, допустим, сайтостроением. Им обязательно в тексте надо ставить ссылку, а текст этот они заранее готовят, конечно, в Word. Может, кому-то еще это понадобится, поэтому смотрите, запоминайте. Сразу скажу, ничего сложного нет, но и если не знаешь, то долго будешь, конечно, искать, как это делать. Итак, вот я взяла текст из книги. Допустим, нам надо на какое-то слово сделать ссылочку. Выбираем любое слово, выделяем его вот таким образом. Потом берем ссылку. Я долго думать не буду, я возьму ссылку с своего сайта. Вот беру ссылочку, копирую ее. Теперь слово у нас уже выделено. Мы переходим в меню «Вставка». Я показываю на Word 2007, в 2010 абсолютно то же самое. В 2003 тоже там можно найти, где эта вставка. Я уже там толком не помню, потому что давно с ним не работаю. Итак, выбираем «Вставка». И вот у нас есть «Связи», блок такой. И на этом блоке стоит гиперссылка. Нажимаем на него. И вот здесь в окошечке, который у нас открывается, есть адрес. Вот в этот адрес мы и вставляем скопированную нашу ссылку. Вот моя ссылка, мой друг ПК.ру. Нажимаем ОК. Все, ссылка у нас готова. Для того, чтобы посмотреть, действительно, рабочая она или нет, можно перейти по ней. Вот когда мы наводим сюда, у нас показывает, значит, ссылку, но она быстренько так показывает, поэтому я не могу вам так показать. Для того, чтобы из текста перейти по этой ссылке, нам нужно на клавиатуре нажать клавишу Ctrl, а потом уже нажать левую клавишу мыши. Вот мы нажали, и смотрите, сразу по этой ссылке мы перешли. Вот он, мой сайт. Как видите, все прекрасно работает. Таких ссылок можно ставить сколько угодно, на что угодно, не обязательно на сайт, там может быть что-то у вас другое. Это уже, как говорится, ваше дело. Если хотите, можно несколько слов
выделять. И точно так же переходите на вкладочку «Вставка», гиперссылка, и точно так же в адрес вставляем ссылку. Окей. Все, теперь уже почти на целое предложение. Как видите, ничего сложного нет. Постараюсь как можно больше для вас еще всего нужного, особенно по Word, потому что я заметила, что именно Word многие интересуются, Excel и Word. Побольше буду делать уроков, поэтому подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить все самое необходимое. Пока-пока. Видеороликті тамашалап болсақ, сіздерге тапсырма. Бірінші тапсырма кестемен жұмыс. Гиперсілтемені қосу батырмасының қолданылуын көрсетіңіз. Батырмалар және оның қолданылу жолдары. Екінші тапсырма себебін анықтайық. Гиперсілтеме қандай мақсатта қолданылады, неліктен сілтеме мен гиперсілтеменің арасында қандай айырмашылықтар бар. Үшінші тапсырма мәтіндік редакторда гиперсілтемелердің мүмкіндігін пайдаланып 5 сұрақтан тұратын тест тапсырмаларын дайындау. Осыны орындап болсаңыздар, бүгінгі сабақта маған не қызықты болды, маған қиындық туғызды, менің көңіл күйім атты кері байланысты